Нур-Султанда сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Токиода коронавирус жұқтырып жатқандардың қатары күн санап артып барады. Науқастардың көпшілігі сонша қаладағы ауруханаларда бос орын қалмаған. Осыған байланысты дәрігерлер дабыл қағып жатыр. Олардың айтуынша, емханаларды шұғыл түрде қосымша төсек орнымен қамтамасыз ету керек. Токиодағы ахуал соңғы күндері өте күрделі. Осыған байланысты билік өкілдері төтенше жағдай режимін жариялады. Ауыр халде ауруханаға түсіп жатқан азаматтар қатары артып жатыр. Ал олардың бәріне бірдей орын жоқ. Бұлай жалғаса берсе, жоспарланып қойған хирургиялық операциялардың бәрін кейінге қалдыруға тура келеді. Ақыштың Флорида штатында жұрт жаппай вакциналау орталықтарына ағылып жатыр. Екпе егу бекеттерінде қазір ұзын сонар кезек. Себебі тұрғындар вирус жұқтырып аламын ба деп қорқады. Айта кетейік, Тахауда ғана дәл осы штатта инфекцияға шалдығудың рекордты көрсеткіші тіркелген болатын. Ал ауруханаға түскендердің қатары небәрі бір айдың ішінде 10 есеге артқан. Анықталғандай, науқастардың 95% вакцина алмаған. Ал Германияда әр 5-ші жасөспірім вакцина қабылдаған. Барлығы 900 мың бала егілді. Бұл елде 12 жастан асқандар ата-анасының келісімімен екпе еге алады. Кәмелет жасқа толмағандар үшін BioNTech, Pfizer, Moderna препараттарымен мақұлданып отыр. Вакцинаны отбасылық дәрігерлер немесе екпе егу орталықтарында салдыруға болады. Берлинде екпені алдын ала жазылмай-ақ 5 орталықта кезекте тұрып алады. Жергілікті билік шараға барынша көп адамды тарту үшін осы орталықтарда мәдени іс-шаралар өткізуді жөн көрді. Осылайша тұрғындар вирусқа қарсы дәрі алып қана қоймай, көңілдерін көтеріп сергіп кетеді. Жасым 17-де. Вакцина қабылдау өте маңызды шара деп ойлаймын. Жаңа ғана BioNTech препаратының бірінші дозасын салдырдым. Осылайша өзімді де отбасымды да қорғамақпын. Айтпақшы, достарымның көбі егілген. Вирустан қорғану үшін барынша көп адам вакцина қабылдау керек. Бірең сараң адамның егілгені нәтиже бермейді. Сондықтан біріккеніміз жөн. Демалысқа шықпай тұрып, сыныпта ешкім екпе салдырмаған еді. Қазір егілгендердің қатары артып барады. Аргентинада да 12-17 жас аралығындағы балалар коронавирусқа қарсы вакцина еге бастады. Олардың арасында диабет, ісік ауруы, жүрек, қан тамырларының ауруымен ауыратындар да бар. Шара ерікті түрде өтеді. Дәріні қабылдау алдында жасөспірімдер мамандарға қаралып, ата-анасының келісімін алуы керек. Иммунизация шарасына BioNTech, Pfizer мен Moderna препараттары қолданысқа енді. Ал елдегі вакциналау науқаны туралы қысқадан нұсқа айта кетейік. Бүгінгі күнге дейін басаяғы 4 миллион 80 мыңнан астам адам екпе алған. Ал коронавирусқа қарсы препараттың алғашқы компонентін 5,5 миллионнан аса азамат салдырып отыр. Қазақстанда соңғы тәулікте 7519 адамнан коронавирус анықталды. Ковид жұқтырғандардың дені Алматы қаласында. Мұнда 1558 науқас тіркеліп отыр. Нұр-Сұлтанда жағдай мәз емес. Ел астанасында қауіпті індетті 1300-ден аса адам жұқтырған екен. Түркістан облысында эпид ахуал жақсарып келеді. Бұл өңір бүгін жасыл аймаққа өтті. Коронавирустың таралуы тұсынан алғанда Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен қалған облыстар әлі қызыл аймақтан шыға алмай отыр. Жалғастырайық. Шығыс Қазақстанда облыстық қан орталығы коронавируспен ауырып жазылған азаматтардан иммундық плазма жинауды қайта қолға алды. Жыл басынан бері қор жеткілікті әрі жағдай тұрақты болғандықтан бұл процедура тоқтатылған еді. Алайда соңғы айларда ауру көрсеткіші көбейе бастағандықтан қолда бар иммундық плазма мөлшерін арттыру туралы шешім қабылданды. Осылайша қазір орталық жұқпалы кеселден жазылып шыққандарды немесе толық вакцина алғандарды донор болуға шақырады. Наргиз Құмарова алғаш рет донор болды. Ол бірнеше ай бұрын коронавирус жұқтырып емделіп шығыпты. Акушер болып қызмет істейтін ол өзгелердің денсаулығына беже қарай алмаймын дейді. Сондықтан бойындағы тазарған қан плазмасының біреуге шипа бола алатынын біле тұра текке отыра алмаған. Білемін қандай ауыр екенін. Сонымен адамдарға көмектесейін деп, кішкене көмегім болсын деп, плазма тапсырайын деп келдім. Жаңалықтардан естіп, қалай қарт адамдар өліп жатыр, қайтыс болып жатыр.
жаман аурудан кішкене көмектесең деп. Өткен жылы 1-ші шілден бастап жыл соңына дейін 4000 доза иммундық плазма әзірленіпті. Биылға дейін соның 2000 дозасы 861 науқасқа құйылған. Сауығу көрсеткіші жоғары. Енді облыста кесел тағы да өрши бастады. Демек, пайдалы плазма қорын қайта көбейту қажет. Соңғы уақытта оған сұраныс та өсіп отыр. Спрос есть от медицинских организаций. Сұраныс бар, өйткені дәрігерлер оның тиімді екеніне әбден көз жеткізген. Осы жаздың алғашқы айларында біз ауруханаларға күніне 2 доза жіберіп отырсақ, осы айдың басынан бері күніне шамамен 7 доза жіберіп жатырмыз. Яғни әр күн сайын жалпы 1,5 литр иммундық плазма қолданылуда. Биыл иммундық плазма жинақтау шарасының басталғанына 2 апта болды. Осы уақыт ішінде 300 доза дайындалып, енді орталықтың 2500 әзірлесек деген жоспары бар. Вирусқа қарсы антиденеге бай қан құрамын тапсырудың талаптарын медициналық мекеме ұжымы әр адамға түсіндіріп береді. Енді бұл қатарға толық вакциналған азаматтар да қосылды. Ал облыстағы эпидемиологиялық ахуал шынымен де ушығып келеді. Бүгінде өңірде 900-ге жуық адам ауруханада жатыр. Оның 88-і жансақтау бөлімінде, 61 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. В течение последних нескольких недель жағдай күн санап қиындап барады. Тек қана біздің ауруханаға күніне 50 адам осы індет белгілерін байқап көмек сұрап келеді. Вирус сырқаттарға ауыр тиюде, іш өту, бас ауруында бұрын болмаған белгілері пайда болды. Бұл біздің облыста қазір үнді штаммы бар екенін білдіреді. Қазір өңір қызыл аймақта, карантинде шектеулер күшейтілген. Соңғы уақыттары тәулігіне 200-300 адамнан COVID-19 белгілері анықталып жатыр. Эльмира Ахметова, Жербабаханов, Өскемен, Хабаршыматтар. Қазақстандықтар енді жәрдемақымен әлеуметтік төлемдерді жаңа түрде алады. Ол үшін әлеуметтік әмиян жасалады. Бұл туралы Сауда және интеграция министрлігі хабарлады. Әлеуметтік әмиян осы жылдың аяғында енгізіледі. Осы және өзге де тақырыптар жайында келесі бөлімен тамашалаңыз. Цифрлық әлеуметтік әмиян индустрия сауда және интеграция министрлігі баяндаған жаңа жобаның пилоттық нұсқасы 90-да іске қосылады. Ал келер жылдан бастап жәрдемақылар мен әлеуметтік төлемдерді электрондық ақша түрінде кезең-кезеңмен аудару жоспарланып отыр. Сондай-ақ министрлік жоба аясында ұлттық банктің электронды ақшасы арнайы әмияндарға жіберілетінін хабарлады. Бұл әмиянның өзі Қазақстанның ЖСН базасында құрылады. Ал шоттағы қаражат банктер коллекторлар салық органдары тарапынан өндіріп алудан қорғалады. Электронды ақшаны алушыға әлеуметтік кабинет әзірленеді, оған қашықтан тіркелуге мүмкіндік беріледі. Бірақ азаматтарда таңдау мүмкіндігі сақталатынын ескеру керек. Мемлекеттік көмекті әлеуметтік әмиянға электрондық ақшамен алама, әлде банк картасымен алама азаматтардың өз еркінде. Жұмыс іздеп жүргендер үшін жақсы жаңалық. Қазақстанның еңбек нарығына биыл 2700 кәсіби маман қажет болады. Қызмет көрсету мен құрылыс, көлік саласындағылар сұраныстағы мамандық иелері. Еліміздің еңбек нарығын бір сүзіп өткен ranking.kz порталы осындай дерек келтірді. Болжам бойынша экономикалық тұрғыдан өндірісте 3400 қызметкер керек болады. Бұл бағытта мамандарға сұраныс былтырға қарағанда 36%-ке артты. Екінші кезекте көтерме және бөлшек сауда 1100 адам, үшінші әкімшілік және көмекші қызметтерде 1400 адамға сұраныс болады. Аймақтар ара жігінде ірі қалаларда жұмыс күші қажет. Бұл Алматы, Нұрсұлтан қалалары мен Атырау облысы. Еуразиялық даму банкі Қазақстанға 19,2 миллиард теңге несие берді. Қаражат ауыл шаруашылығы өнімдерін сатып алуды қаржыландыру мақсатында азық-түлік келісімшарт корпорациясы ұлттық компаниясына берілген. Бұл туралы Еуразиялық даму банкі хабарлады. Дерек көзде несиенің жартысынан көбі шамамен 10 миллиард теңгеден астамы бірінші траншпен жіберілді деп жазылған. Бұл қазақстандық ауыл шаруашылығы өндірушілерін 3 жыл бойы қолдауға мүмкіндік береді дейді қаржы ұйымы. Бірақ хабарламада Еуразиялық даму банкі қаражатына сатып алынған ауыл шаруашылығы өнімдері банктің басқа қатысушы елдеріне де жеткізілуі мүмкін екені айтылған. Шетелдік инвесторлар қытайлық компаниялардың акцияларын көптеп сатып алып жатыр. Bloomberg агенттігінің хабарлауынша, инвесторлар сатып алған Қытай құнды қағаздарының таза көлемі 3,3 миллиард долларды құрады. Бұл соңғы 5 сауда сессиясында Шанхай және Шэньчжэн қор биржаларының Гонконг қор биржасымен өзара бағдарламалары арқылы өткен қаражат. Өткен айдың аяғында Қытай Халық Республикасы қор нарығының құлдырауы шетелдік инвесторлардың қызығушылығын арттыра түсті.
түсті. Нарықтың құлдырауы ел билігінің онлайн білім беру кампаниялары үшін қатаң шектеулер енгізгеннен кейін болды. Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің жаңа үкіміне сәйкес мектеп бағдарламасында қарастырылған пәндерді оқытатын компаниялар шетелік инвесторларды тарта алмайды. Сондай-ақ олар ашық нарыққа шыға алмайды. Бейжіңнің бұл шешімі Қытай қор нарығының күрт құлдырауына әкелді. Ал енді валюта бағамына тоқталсақ, доллардың құны 423 теңге 75 тиын, евроның бағасы 503 теңге 54 тиын, ресей рублі 5 теңге 82 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай. Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтар топтамасына кезек берейік, бізбен бірге болыңыз. COVID-19 індеті белең алғалы бір жарым жыл өтсе де, ауруды емдеу тәсілдері әлі де мәз емес. Ақштың өзінде 10 препарат мақұлданып, дертке шалдыққандарды емдеу үшін пайдаланылып келді. Кейінірек олардың екеуі тиімсіз деп танылып, қолданыстан алынып тасталды. Үкімет жақында дәрінің тағы бір түрін жеткізуді тоқтатты. Себебі бұл да індеттің жаңа түріне қауқарсыз болып шықты. ProHealth New York жұқпалы аурулар бөлімінің басшысы Дэниел Гриффин, шынымды айтсам, біздің мүмкіндігіміз шектеулі деп қамығып отыр. Басылымның жазуынша, COVID-19 әлі дес берер емес. Вакцинациялау науқаны көптеген елде баяу жүруде, ал кедей мемлекеттерде екпе жеткіліксіз. Дегенмен, ешбір вакцина COVID-19 дертінен 100% қорғай алмайды. Теріс әсері елеусіз, бірақ тиімділігі жоғары емдеу әдісі табылғанша әлі бірнеше жыл өтуі мүмкін. Үкімет, университеттер мен өндіріс арасындағы ынтымақтастықты үйлестіру ісі де біраз күшті қажет етеді. Бұл жағдай 1980-90 жылдардағы адам иммунитеті тапшылығы вирусына қарсы еміздеген қарбалас науқанға ұқсас, дейді ақш ұлттық аллергология және жұқпалы аурулар институтының бөлім директоры Карл Диффенбах. Жақында Байден әкімшілігі де вирусқа қарсы таблеткаларды жасау үшін қолдауға 3,2 миллиард доллар жұмсайтынын мәлімдеген еді. Ғалымдардың жаңа зерттеуі 2020 жылға таман ми қайнатар аптабыстықтың бір аптаға созылуы 7 есе жиілейтінін анықтап берді. Соңғы бір айдың ішінде рекордтық деңгейдегі қатты ыстық солтүстік Америкада болды. Еуропа мен Қытай халқы жойқын су тасқынымен өзге де апаттарды бастан өткерді. Швейцарияның федералды технологиялық институтының сарапшылары парниктік газдардың түрлі жағдайда шығарылу сценарийлерін ескере отырып, енді мұндай ыстықтың бұдан да жиілейтінін есептеп шығарды деп жазады Daily Mail. Федералды технологиялық институттың зерттеушісі Эрих Фишер мен оның әріптестері бұл туралы былай дейді. Газдардың шығарылу деңгейі артқан сайын рекордтық деңгейдегі экстремалды ыстық температура соңғы 30 жылмен салыстырғанда әлде қайда жиілейді. 2020 жылға дейін бір аптаға созылар мұндай аптаптың жиілігі 7 есе көбейеді. Осылайша сарапшылар тобының айтуынша, адамзат тіпті антропогендік жылыну деңгейін қарқынды шаралармен тұрақтандыруға қол жеткізсе де, ыстық бұрынғымен салыстырғанда бәрі бір жиі әрі күштірек болады екен. Ғалымдар кейбір тіршілік иелерінің өзге жануарлармен салыстырғанда жаны сірі болатынын анықтады. Мысалы, олар қыста мұз болып қатып қалса да тірі қалады. Таза спиртте бірнеше күн өмір сүруге қабілетті олар, тіпті ғарыш зымыранымен бірге жер шарын айналып ұшуға да төзеді екен. Даниялық биологтар тұмса табиғатта ешқандай қиындыққа қаймықпай өмір сүретін осындай тіршілік иелерінің тізімін түзді деп жазады
осы елдің Винденска басылымы. Тіршілік үшін күресте таласыз чемпион атанғандар, жайбасарлар деген атпен белгілі микроскоппен ғана көрінетін су аюлары екен. Олар төзімділігі жөнінен жер бетіндегі тіршілік иелерінің бәрінен асып түседі. Түрлі өзгерістерге бұлай бейімделуді ангидробиоз құбылысымен түсіндіруге болады. Яғни өмір сүретін ортасы өзгерген кезде олар денесіндегі сұйықтықтың бәрінен арылып ұйқыға кетеді. Деп баяндайды Даниялық жаратылыстану музейінің өкілі профессор Рейнхард Кристенсен. Төзімділер тізіміндегі келесі жаны сірі жәндік сауытты кенелер. Олар 50 градустан төмен температураға да мыңқ етпейді екен. Басылымның жазуынша тұщы суда тіршілік ететін америкалық тасбақалар бірнеше айға дейін демін ұстап тұра алады. Осы сауыттың арқасында олар оттегі жетпеген кезде түзілетін қауіпті сүт қышқылында зарарсыздандыратын көрінеді. Алайда оттегісіз-ақ ойланбастан өмір сүре беретін лорициферлер америкалық тасбақалардың өзін далада қалдырғанын айту керек. Микроскоппен әрең көрінетін бұл тіршілік иесі теңіз түбіндегі құм шөгінділерінде тіршілік етеді. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Ауған санасы Кабулда жойқын жарылыс болып соңы атысқаласты. Қан төгістен 6 адам қаза тауып, тағы бірнеше кісі жарақат алған. Ритер агенттігінің хабарлауынша құрбан болғандардың үшеуі қылмыскер, қалғаны бейбіт тұрғындар. Үкімет ғимараты орналасқан ауданда мина орнатылған көлік жарылған. Содырлардың көздегені негізгі Ауғанстанның қорғаныс министрінің үйі болған сияқты. Бұл уақытта шенеуніктің өзі шаңырағында болмаған, отбасы мүшелері мен сол маңда тұратын адамдар шұғыл қауіпсіз жаққа көшірілді. Қазір шабуыл жасалған аумақтағы барлық жолдар жабық, жарылысты әзірге ешбір ұйым өз мойнына алған жоқ. Естеріңізге сала кетейік, өткен айдан бері Талибан қозғалысы елдің оңтүстік және батыс провинциясына толассыз шабуыл жасап жатыр. Пакистан қолбасшылығы Ауғанстанмен арадағы шекара бойында салынып жатқан дуалдың 90% аяқталғанын мәлімдеді. Қоршауды тұрғызу ісі 2017 жылы қолға алынған. Жоспар бойынша темір шарбақтың жалпы ұзындығы 2611 шақырымға жетіп, биіктігі 4 метрдей болмақ. Қауіпсіздік дуалы Ауғанстанды лаңкестік топтардан қорғану үшін салынып жатыр. Сондай-ақ қоршау бойына бейне камералар орнатылған. Дуалдың қалған бөлігі биылғы жаздың аяғына қарай салынып бітеді. Мүмкіндігінше уақытты әрі қарай созуға болмайды. Әйтпесе күзде күн суытып, дуалды салу жұмысы қиындайды. Ал Түркиядағы алапат өртті сөндіру ісіне Испания мен Хорватиядан арнайы ұшақтар қосылды. Бұған дейін Ресей, Иран, Украина мен Әзірбайжадан көмек келген еді. Түркия осының алдында Еуроодақтан шұғыл қолдау сұраған болатын, қазір 11 от ошағы әлі бақылауға көнбей тұр. Бұрынғыша тілсіз жауды еңсеруге күшті жел мен 40 градустық ыстық кедергі келтіруде. Орманнан көтерілген көк түтін бодыру мен Мармарис курорттарын тұмшалап жатыр. Оппозициялық партиялар президент Реджеп Тайып Ердоған үкіметін өртпен күрестегі қауқарсыздығы үшін сынға алып жатыр. Ертең Украинадан тағы 4-тен астам тікұшақ келеді. Біз оларды жеке компаниядан жалға алдық. Бұл тікұшақтардың ерекшелігі олар түнде ұша береді. Түркияда жаңа қауіп төніп тұр. Өрт Орен ауылының маңындағы жылу электр станциясына жақындап келеді. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды тоқтату үшін барын салуда. Мамандардың айтуынша жалын 6 провинцияда әлі өршіп тұр. Адамдар не болғанын бастапқыда түсінбей қалды. Түнде де ұшақтар тынымсыз ұшып, жұмыс жасалып жатыр. Грек елінде де орман өрті деспермей тұр. Тілсіз жаудың қарқын алуына аймақтағы аптабыстық пен қатты жел себеп болып отыр. Кей өңірлерде ауа температурасы 45 градустан асады. Күн райының қолайсыздығынан 100-ден астам өрт ошағы тіркелді. Мамандар мұндай апат соңғы 30 жылда болмағанын айтады. Қазір жалынмен 500 өрт сөндіруші мен 150 арнайы көлік, 18 ұшақ арпалысып жатыр. Орман өрті өршіп тұрған өңірлерде ауа температурасы 45 градустан асып тұр. Ауаның ылғалдылығы 10%. Өрттің ушығуына ең қолайлы жағдай туындап тұр. Бофорт шкаласы бойынша желдің күшеюі 6 балға дейін жетеді. Елдің орманды алқаптарында қауіп төніп тұр.
Жергілікті бейлі қауіпті аймақтардан халықты эвакуациялау туралы бұйрық берді. Баспанасы өртенген мыңдаған адам өзге жерге көшуге мәжбір болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша орта Афинаға жақындап қалған. Қызыл жалын бірнеше елді мекендегі электр желілерін өртеп жатыр. Шаңалықтарымызды жалғастырайық. Іле Алатауына шыққан ресейлік туристтің жағдайы күрт нашарлап көмекке жүгінді. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Құтқарушылар дер кезінде көмекке аттанды. Белгілі болғандай, саяхатшылардың бірінің шыңды бағындыру кезінде жағдайы күрт нашарлаған. Науқасқа алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Таулы жер, тая және тік жартасы болғандықтан зардап шеккен адамды зембілмен тасымалдауға болмайды. Сондықтан Алматы қаласының құтқару қызметі әуе бортын ұсынды. Қазір құтқарушылар әуе кемесін күтіп жатыр. Тікұшақ келісімен науқасты апаттар медицинасы орталығының қызметкерлеріне жеткізетін болады. Ал Петропавлда қарулы тұрғын көше кезіп жүр. Ал Талдықорғанда белгісіз біреу есік алдында жүрген құмай тазыны ұрлап әкеткен. Кезекті оқыс оқиғалар айдарына берейік, өткен тәулікте елімізде болған осы және өзге де оқиғалар топтамасын тілшіміз таныстырсын. Алматы облысының Талғар қаласында 3 жасар бүлдіршін жол апатынан көз жұмды. Қайғылы оқиға көп қабатты үйлердің бірінің ауласында болған. Бала 24 жастағы азамат басқарған Mercedes-Benz Sprinter көлігінің астында қалыпты. Сол маңнан өтіп бара жатқан учаскелік инспектор ауруханаға жеткізгенмен ол көп ұзамай қайтыс болды. Қазір бұл дерекке қатысты сараптамалар тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Шығыс қазақстандық полицейлер психотропты есірткі затын тасымалдаған күдіктілерді ұстады. Жедел іздестіру іс-шарасы барысында қарағандылық 23 және 25 жастағы екі тұрғын назарға ілінген. Тексеру кезінде олардың Өскемен қаласына психотроптық заттарды жеткізіп тұратыны анықталды. Тәртіп сақшыларының айтуынша барлығы 800-ден астам дана есірткі заты табылған. Олардың заңсыз есірткі саудасы нарығындағы құны 5 миллион теңгеден астам, сондай-ақ өлшеуге арналған таразы мен арнайы дорбалар да тәркіленді. Ұсталғандар қамауға алынып, сот дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Қостанайда жергілікті ұнтарту комбинатының ғимаратынан өрт шықты. Үш қабатты кеңсенің шатыры отқа оранған. Өрт сөндірушілер жеткенше жалын 290 шаршы метр жерді жалмаған. Оны сөндіруге 8 арнайы техника мен 48 маман жұмылдырылды. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Қазір төтенше жағдайдың шығу себептері анықталуда. Петропавлда қолында қаруы бар азамат көше кезіп жүрген. Полицейлер оны бейнебақылау камералары арқылы байқаған. Тәртіп сақшылары тоқтатқан кезде 29 жастағы қарулы тұрғынның мас екендігі де белгілі болды. Өзінің айтуынша 1944 жылы жасалған мылтықты бір ай бұрын саяжайдағы үйін бұзған кезінде тауып алған, әбден тазалап, артынша полиция бөліміне тапсыруды ойлағанын жеткізді. Қазір тиісті тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мылтық сараптамаға жолданды. Наждачкой так ржавчину поснимал. Бетіндегі тотын егеумен кетірдім. Бір айдан кейін полицияның бірінші бөліміне әкеле жатқан едім. Мылтықты шүберекпен орау үшін қарындасының үйіне соқтым. Шыға бергенімде полиция қызметкерлері кездесті. Дальнейшем будет отстрелян. Қаруды атып сараптамаға оқ-дәрісін аламыз. Оны Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің криминалистік зерттеу бөліміне жолдап, қылмыстық істерге қатысы бар жоғы анықталатын болады. Талдықорған қаласында құмай тазыны ұрлаған азамат ұсталды. Жергілікті тұрғынның арызы бойынша жедел іздестіруге кіріскен полицейлер күдіктіні тез анықтаған. Жеке бейнебақылау камераларының біріне ұрының салпаңғылақты көлігіне мінгізген сәті түсіп қалған. 21 жастағы Қарабұлақ ауылының тұрғыны қылмыстық әрекетін мойындады. Қазір оған қатысты іс қозғалып, тазы иесіне қайтарылды. Күдіктінің басқа да қылмыстық істерге қатысы бар жоғы анықталып жатыр. Қазір арнамызда репост бағдарламасы, алда айтар ақпараттарымыз аз емес, бізбен бірге болыңыз. Сәлем достар, эфирде репост. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеуметтік желідегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданының әкімі тойға келген қонақтарды кері қайтарды. Құдай сақтанған сақтайды апа. 14 адам өлді бүгін деген.
облыста. 1400 адам больницада жатыр қазір деген. Өзіңіздің денсаулығыңызды күтіңіз мына. Келін балдарыңызды бәрін күтіңіз мына. Осылайша әкім мейрамханаға келген әрбір адамға ескерту жасап, карантин талаптарын сақтаудың маңызын түсіндірді. Рахат Елтізаровтың бұл әрекеті желі қолданушыларын да таң қалдырды. Дұрыс айтады. Міне әкім деген осылай жұмыс істеу керек. Халықпен қарапайым тілде сөйлесуі қажет. Денсаулық ең алдымен өзіміз үшін керек қой бауырлар. Мына балам жалынғандай болып тұр. Айналайын. Дәрігерлердің айтқанын істеп үйде отырайық, ағайын. Ал Алматыда бірнеше күн бұрын қаладағы қонақ үйлердің бірінде 100-ге жуық адамның суретке түскен видеосы жаһандық желіге тарап, үлкен резонанс туғызған болатын. Тексеру барысында жиынды орталық синагога өкілдерінің ұйымдастырғаны белгілі болды. Санитарлық шараларды бұзған үшін ұйым басшысына 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Пандемия ахуалына байланысты еліміздің бірнеше өңірінде сенбі жексенбі күндері қоғамдық көлік қатынамайды. Бірақ кей адамдарға демалыс күндерде жұмысқа баруға тура келеді. Осыны ескерген қарағандылықтар жолаушыға көмектес акциясын қолға алуды ұсынды. Бұған сәйкес көлік бар тұрғындар сенбі жексенбі күндері адамдарды жұмысына тегін апарып тастауы қажет. Ал кімнің қай кезде қай жерден жұмысқа баратынын білу үшін жергілікті тұрғындар мессенджерден арнайы чат ашып қою керек. Сонда әркім өз ұсынысын қалдыра алады. Жобаның қалай жүзеге асары әзірге белгісіз десек те байқап көргіміз келеді дейді. Оқырмандар бұған мұндай бастама Нұр-Сұлтанда қатты аяз күндері болған. Енді пандемия кезінде таксиге ақша таппай отырған жандар үшін бұл үлкен көмек болады деп қолдау білдіріп жатыр. Әкімдіктегілер неге тұрғындарға арнайы көлік бөлмейді деп жергілікті билікті сынның астына алғандары да табылды. Енді төрткүл дүние көз тіккен олимпиада ойындары жайлы ақпаратқа ауыссақ. Бүгін спорттық шараның 13-ші күні жарыс процесін өзіңізде телеэкраннан, ғаламтор желісінен тамашалап отырған шығарсыз. Сондықтан қай елдің командасы қандай деңгейде, кім алтын алды, кім жарыстан шығып қалды, бәрін жақсы біліп отырсыздар деп ойлаймын. Сол себепті біз желіде қызу талқыға түскен жазбаларға тоқталайық. Мәселен, Жомартбек Нұрман есімді Facebook желісінің қолданушысы мынадай пост қалдырды. Токио 2020 олимпиадасында қолданылған алтын, күміс және қола медальдардың барлығы қоқыстан жасалған екен. Жапондар олимпиада медальдарын дайындау үшін бүкіл елдің қолданылған ескі телефондарын мемлекетке өткізуін өтініпті. Қайырымдылық акциясының нәтижесінде жапондардың 90% өздерінің ескі телефондары мен басқа да электронды бұйымдарын мемлекетке тегін өткізіпті. Содан 30 келден астам алтын, 4100 килограмм күміс және 2700 килограмм мыс жиналып, 5000 медаль құйылған. Медальді мұндай әдіспен жасауды Дзюнити Каваниси ұсыныпты. Қайта өңдеу тәсіліне негізделгендіктен оның идеясы 400-ден астам ұсыныстың ішінен үздік деп танылған. Қоқыстан жасалған медальді тағу бір түрлі болса да желі қолданушылары бірегей эко-идея деп қолдау білдіріп жатыр. Әлем жұртшылығын таң қалдырған тағы бір жаңалық. 100 жылда бірінші рет екі жеңіл атлет бір аталым бойынша алтынды теңдей бөліп алды. Мұндай бақытқа катарлық Мутас Эсса Барши мен италиялық Джанмарко Тамбери ие болды. Ал Америка құрама штаты 101 жылда бірінші рет теннистан медаль ала алмады. Үшінші орынға таласта Остин Крайчик пен Теннис Сангрен австралиялық спортшылармен бәсекеге түсіп, нәтижесінде антирекордты орнатты. Жеңіс тұғырынан көріне алмағандықтан желіде спортшыларымыз сынның астында қалуда. Бірақ алшысы оңынан түсе ғана қолдап, үздік үштікке іне алмағанда сағын сындырып табалау дұрыс емес. Кей спортшыларымыздың жеңіліп қалған сәтінен кейін комментарийлерді оқып шошыдым. Неге сонша қатыгезбіз? Қашаннан бері ауыр сөз жаза салу оңай болып кеткен. Мақтаған жанкүйерің бүгін даттап отыр. Бұл спорт қой ағайын. Жеңіс пен жеңіліс қатар жүреді. Бір сәтсіз жекпе-жектен соң бұған дейінгі жылдаған дайындық жеңістерді комментпен жерлей салуға болмайды ғой. Иә, тартысты бәсекенің аяқталуына әлі бірнеше күн бар. Сондықтан жерлестерімізге барынша қолдау көрсетейік. Ел қоржыны Токиодан әлі қампайып келеді. Қандай жағдай болса да батырлар олар. Бұл жолы болмаса да келесі жолы алады. Үйде отырып алып жаза беру оңай, ақылды болып. Мықты болсақ одан да чемпиондарды тәрбиелейік. Әрқайсымыз. Енді әзірге осы. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.
Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Ақмола облысының Егіндікөл ауылында биылғы егін бітік шықпауы мүмкін. Неге десеңіз, ондағы егіс алқаптарын ақбөкендер таптап жатыр. Осылай деп дабыл қаққан дихандар шарасыздығын айтып шағымданды. Ал жаратылысы ерекше жануарды ұстауға да атуға да болмайтыны бесенеден белгілі. Толығырақ келесі материалымызда. Маңдай термен егін егіп не пайда? Егер киік таптап, өнім түссе тыммайда. Өтеу бар ма? Кімнен сұрайым? Барам қайда? Қалыптасқан осы бір қиын жайда. Дихандардың жан айқайы білінеді осындайда. Ақбөкендерді егіс алқаптарынан көлікпен немесе мотоциклмен үркітуден басқа амал жоқ. Онда да жануар алысқа ұзамай бастапқы орнына қайта айналып келеді, дейді шаруалар. Киесі бар киікті атуға болмайтыны тағы бар. Надо контролировать популяцию. Нужен отстрел. Бірақ бұған заң рұқсат бермейді. 2015 жылы дала жануарының жаппай қырылуынан кейін 2023 жылға дейін атуға мораторий енгізілген. Ал заңды белден басқандар ірі көлемде айыппұл төлейді. Тіпті 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қолдары байланған диқандар енді не істерін білмейді ал. Біз тек қана қуаламыз. Қуғанда ол егістіктен, біздің егістіктен шығып, көрші егістікке барады. Көрші егістіктен ол жақтан қуады, бізге қайтадан келеді. Сол бір айналым егістіктен егістікке. Фермерлердің сөзіне сүйенсек, бұл мәселе Егіндікөл ауылында 4 жыл бұрын басталған. Алайда ол кезде ақбөкен саны аз болғандықтан проблема қазіргідей қатты байқалмапты. Мы в областную администрацию обращались. Они тоже поднимают руки и говорят, мы не можем ничего сделать. Аудандық, облыстық әкімдікке, ауыл шаруашылығы министрлігіне барып шағымдандық. Олар да шарасыз екен айтты. 250 тонна астығымыздан айырылдық. Шығын көлемі қазіргі таңда 25 миллион теңгеге жуықтай. Бұл тек біздің фирмамыздың шығыны. Басқа шаруа қожалықтарына қаншалықты залал келгенін өздері айта жатыр. Дегенмен аңшылық зоологиялық өнеркәсіп қызметкерлерінің айтуынша, жабайы жануардың астыққа келтірер зияны шамалы. Мұрындары шемішек ол. Мына уже бататын. Олар жүре алмайды. Мынаны жей алмайды. Мынаны жей алмайды олар. Мұрындарына батқасын уже нетпейді ол. Может, ол жаңа түсіп атыр дегендер өт проходящий нелер шығар, миграция жасайды оны, жолдары бар ғой жақ күнден, жақта лақтақ етті, сүйіп өтеді, үйіпке қарай қайтты. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің қызметкерлері бұл мәселеден хабардар. Осыған байланысты жергілікті аңшылық шаруашылықтары, аумақтық инспекция және охотзоопром инспекторлары бірлесіп, киіктер шоғырланған аумақтарды ұдайы шолып жүреді. Егіс алқаптарында жүргендердің бейтарап аумаққа айдауға жәрдемдеседі. Жалпы бұл мәселе министрліктің бақылауында. Біз бұл мәселеде хабардармыз. Тіпті облыс әкімдігіне, Ақмола облысының әкімдігіне де хат жолдап үлгерді комитет тарапынан. Киік бұл жер бетінде мына динозаврлар мекен еткен кезден бері мекен етеді. Қазақ даласындағы омыртқалы жануарлардың ең көне түрі, көне түрі. Енді шын туайтына келіп айтқан кезде жер киіктікі. Ол шаруалар кемес, адамдық кемес, ол мешік есін егіз киік болып табылу керек. Ерекше қорғалатын дала жануарының көбеюі шаруа қожалықтарын аянышты күйге түсірген рас. Бірақ экологиялық тұрғыда бұл қуанышты жағдай, дейді Аян Мираш. Соңғы санақ бойынша Қазақстан аумағында ақ бөкендердің жалпы саны 840 мыңнан асады. Ең көбі Батыс Қазақстан облысындағы Орал популяциясы 585 мың бас. Ең азы Маңғыстаудағы үстірт популяциясы небәрі 12 мың бас. Ал Ақмола мен Қарағанды облыстарында бетпақ дала популяциясы 300 мыңға жуықтайды. Мейірлан Алтынбек, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24, Ақмола облысынан. Жаңалықтарымызды қызықты ақпаратпен аяқтайық. Қарағанды қаласының тұрғыны Рамазан Түсіпов үйінің бір бөлмесін кәдімгі вагон купесіне айналдырған. Теміржол саласында ұзақ жыл еңбек етіп зейнетке шыққан ардагер осылайша жұмысқа деген сағынышын басады екен. Ол аз уақытта балалар бөлмесін жабдықтап, барынша пойыздың шынайы атмосферасын беруге тырысқан. Купе терезесінің орнындағы үлкен экран жүйткіп келе жатқан отарбаны елестетеді. Ал вагонның басқа да жабдықтарын табуға бұрынғы әріптестері көмектесіпті. Автордың айтуынша, әсіресе стақан сауытын табу оңайға соқпапты. Қазір мұнда немерелер жатады.
Я даже сам иногда прихожу сюда. Бұл жерге күйгіндері өзімде келіп тынығамын. Пойызда келе жатқандай әсер аламын. Ал вагонда үнемі ұйқы келетіні, тамаққа тәбет ашылатыны, және қасындағы жол серігіңмен әңгімен дүкен құрғын келетіні анық. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.